Жалпы елімізде алғаш рет әлеуметтік желде заңсыз лотерея мен күрес жұмыстары басталды. Бұл туралы туризм және спорт вице-министрі Мирас Төлебаев мәлімдеді. Сондай-ақ ол жуырда қабылданған заң аясында атқарылып жатқан біршама жұмыстарға тоқталды. Не секрет, что лудоманы не обращаются за помощью. Лудомандар мемлекеттік клиникалардан көмек сұрамайтын жасырын емес. Себебі есепке алынған азаматтар жоғары оқу орындарына түсе алмайды. Әскерде қызметтен шеттетіліп, жұмысқа да орналаса алмайды. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметі бойынша 19 лудоман ресми есепте тұр. Әрине, бұл статистика нақты жағдайды көрсетпейді. Пациенттердің көбі өте көп ақша жұмсап, жеке ұйымдарда оңалтудан өтеді. Енді мемлекеттік клиникаларда да анонимдік қамтамасыз етіледі. Сондай-ақ, құмар ойындарға тәуелділер тегін медициналық көмекке жүгінеді.